Қарағанды облысының Балқаш қаласында тегін такси қызмет көрсетеді. Бірақ мүмкіндігі шектеулі азаматтарды ғана тасиды. Сауапты істі қала тұрғындары бірінші топтағы мүгедек Мейірім Орынбаев ұйымдастырған. Әзірге игі бастамаға 50 автоволонтер қолдау білдіріпті. Келешекте санын 500-ге жеткізсем дейді тегін такси ұйымдастырушысы. Себебі сұраныс көп. Қазір Балқаш қаласында 4000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі азамат тұрса, соның 200-і арбаға таңылған. Белсенділер тобы келешекте автоволонтерлерді ынталандыруды да ойластырып отыр. Мейрамханада тегін тамақтануға немесе киім-кешекті жеңілдікпен алуға, тегін жанар-жағармай алуға бонустық карталар бергісі келеді. Ол үшін жергілікті кәсіпкерлермен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бізде бірінші группа, екінші группа, үшінші группа жаңа неходячие, незрячие бәрін обслуживать етеміз. Дәрі-дәрмек алуға, егер де жалғыз тұратын жаңа мүмкіндік шектеулі адам болса, даже за продуктами барып көмектесеміз.